Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Елордада Астана таза және қауіпсіз қала айлығы өтіп жатыр. Оған құрметті қала тұрғындары мен қонақтары сіздерде атсалысасыздар. Сәуір айының соңы мен мамыр айының басында қалада жаппай қалалық сенбіліктер өтеді. Таңшолпан ұжымы да қаланың тазалығына өз үлесін қосуды жөн санады. Қазір тілшіміз Абылай Ғаділжанұлы тікелей қосылымға дайын екен. Абылай, қайырлы таң. Мотор. Абылай. Рахмет, Данияр. Қайырлы таң, Қазақстан. Бізде бүгін елордамызда басталған таза қала акциясы акциясына байланысты осы елорда аумағындағы номер 15-ші мектеп лицейіне келдік. Тазалық жұмыстан бастап та кеттік. Таң атпай осы оқушылармен біргеміз, барлығымыз осы қаламыздың тазалығы үшін жұмыстарды бастап кеттік. Енді менің жанымда осы мектеп лицейдің директорының тәрбиеші жөніндегі орынбасары Омашева Ғалия ханым. Енді айтып өтіңізші, таза қала акциясы осы сәуір айының басынан басталды. Жалпы оқушылардың тазалыққа деген көңілі қандай негізі сіздерде? Мектеп аумағында болсын, қалада болсын, жалпы іс-шараларға қатысып тұра ма жиі? Астана қаласы бойынша біз таза қаланы қорғаймыз атты акция өтіп жатыр. Ол 9 сәуірден 22 мамыр аралығында өтеді. Соған біздің мектеп оқушылары жұмыс деп өз еңбектерін көрсетуде. Міне бүгін біз таза бейсенбі күніне арнап бүгін таза бейсенбі күні, соған арнап біз бүгін шықтық. Міне балалар жұмыс істеп жатыр. Қала бойынша құрылған жоспар бойынша бізде экологияға байланысты іс-шаралар өтуде, соған біздің мектеп оқушылары белсене қатысып жүлделі орындар алуда. Осылай біз акцияны әрі қарай жалғастырамыз. Енді осы айдың соңында таза қала акциясын қорытындылайды екенбіз, соған жалпы қалалық үлкен сенбілік өтеді екен, соған қатысу жоспарда бар ма негізі? Әрине, оған да белсене қатысамыз. Іс-шаралар өтіп жатыр қазіргі таңда, содан жүлделі орындар алудамыз. Қатысамыз, бәріміз бір кісідей атсалысамыз. Жалпы мектеп ауласын таза ұстау жөнінде қандай тәрбиелік сағаттар ма, болмаса сондай сынып сағаттар өте ме? Астана таза қала атты плакаттар сайысы және сынып сағаттары өтті. Біз Астананы қолдаймыз тақырыбында жоғарғы сыныптар арасында флешмоб өтуде. Енді бүгін өзімнің мектеп шағымдағы сенбіліктер есіме түсіп жатыр, апай. Осылай қолымызға тырма алып, қыздар сыпыртқа алып, ауланы сыпырып, тазалап сөйтетін біз. Енді мен осы орайда оқушыларға сұрағым болып тұр. Құрметті оқушылар, егер де қалада болмаса осында мектеп ауласында қоқыс тастап, тазалық сақтамаған адамдарға қандай жаза қолданылатынын білесіңдер ме? Ендеше біз келесі кезекті Ботагөз Советқызының бейнематериалына білеміз, біле жүрейік.